жүрек қан тамырлары аурулары әлемнің көптіген елдерінде өлімнің басты себептерінің бірі болып отыр тіпті аталған дерттен жылына мың емес миллиондаған адам көз жұмады екен сондай ақ соңғы жылдары инфаркт пен инсульттен болатын өлімі жиілеп кеткен ендеше бұл дертті емдейтін білікті мамандар бізде бар ма алдағы сюжетте облыстағы іргелі кардиохирургиялық мекеме 2007 жылдан бастап жұмыс істейді мұнда жүректің туа біткен және жүре пайда болған ақауларына коронарлық патологияларға және басқа да жүрек ауруларын емдейді сондай ақ бұл орталық ашылғалы бері осы уақытқа дейін 4500-ден астам науқасқа ота жасалған оказывается помощь при иә біз операция жасаймыз біздің бөлімшеде негізінен жүрекке жүрек тамырларына төмен жүрек ауруына ота жасалады біздің бөлімшедегі барлық құрал жабдықтар заманауи мұндағы құрылғылар халықаралық стандарттарға сәйкес орнатылған сонымен қатар тиімді желдету жүйесі де орналастырылған бұл дерт тек ересектерде ғана емес жас балаларда да дендеп тұр өйткені бір ғана жамбыл облысында жыл сайын 200-ге жуық балаға ота жасалады ал оны ақылаттар балалардың туа біткен жүрек ақауы деп түсіндірді біз жаңа туған нәрестеден бастап ота жасаймыз жылына көп деген балаларға қолдан келгенше көмектесеміз сондай ақ біздегі мамандар өзге мемлекеттерде оқып тәжірибе жинақтайды сондықтан бізде барлығы білікті мамандар жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алуда дәрігерлер диетаны қадағалауда холестерин мен қан қысымын бақылауды темекі шегу сияқты жаман әдеттерден бас тартуды және тағайындалған дәрілерді қабылдауды ұсынады сонымен қатар тұрақты медициналық тексерулерден ұдайы түрде өту керектігін айтады дәурен доғдырбай елдар гизатулин тілеуқұбыл саржан айқын ақпарат